Пестрый көлінің жағасында ембектеген баладан бастап, енкеген қарияға дейін жүр. Барлығы арқа-жарқа. Олардың қауіпсіздігін төтенше жағдайлар департаментінің қызметкелері мен тәртіп сақшылары бақылауда. Департамент ПЧС совместно с сотрудниками полиции профилактическая работа проводится по разъяснению правил безопасности на воде. Есть? Да, ну отлично. Мамандар тұрғындарға судағы тәртіп ережелері жазылған жаднама қағаздарын таратып, түсіндіру шарасын жүргізуде. Оқыс оқиғалардың дені масан күйде шомылғаннан болады. Сондай-ақ демалушылар орнатылған белгіден аспауы қажет. Егер ереже еленбесе, тұлғаға айыппұл салынады. Шомылу орнында масан күйде болса, және де ол жерлерде қоғамдық орында ластайтын болса, мысалға темекі шегетін болса, оның барлығында бізде көзделген санкциялар, осы түрлері, санкциялар түрлері, айыппұлдар салынады, ескертулер нетіледі, осы салынады. Мысалы басқа рұқсат етілмеген орында суға түсетін болса, шомылатын болса, ол да осы ескертіледі. Біріншіден ескертілу, және де екінші, мысалы баптың екінші бөлімдерінде ол айыппұл болып табылады. Қазіргі таңда облыс бойынша шомылуға рұқсат етілген 60 орын бар. Әзірге оның 40-ында ғана демалуға болады. Қалғанында тиісті тексеріс шарасы жүргізіліп жатыр. Түсірілім барысында демалушы тұрғындардан ережені қаншалықты білетіндерін сұрадық. Нельзя заплывать за буйки. Біз жыл сайын достарымызбен Пестрое көлінің маңына демалуға келеміз. Әрине ережелерді қатаң ұстанамыз. Мұнда түрлі оқиға орын алып қалуы мүмкін. Нужно плавать лучше со взрослыми. Суға ересек адамдармен бірге түсу қажет. Сонда қауіпсіз демалуға болады. Гүлден Сембаева, Шерниязиманов, МТРК.